Қадырменді көрімеміз келе эфирдеміз. Бүгінгі қонағымыз Сурет төріне жайға сен іше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта Түркістан облысы Шатыра ауданы әлемдегі номер бірінші арым спорт мектебінің спортшысы Мажан Шмиев мырза. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалыңыз қалай? Қалай жеттіңіз? Шүкір жақсы, жақсы жеттік. Тамаша. Шатыра мен Шымкенттің арасы бізге бір жақын болып қалған ғой. Керемет. Жалпы арм спорт, яғни қазақша айтқанда қол күресі, иә, қол күресінен біздің Шардара ауданы әлемде ең бірінші орында тұр. Өзіңіз де сол спорт мектебінің шәкіртісіз. Бұл спортқа қалай келдіңіз? Бұл спорт несімен сізді тартты? Сол жағында айтып өтіңізші. Осыдан бастайықшы. Жалпы ең алғаш мектеп оқитын кезімізде, 8-ші сынып оқитын кезім, дене шынықтыру ағайымыз бар тұғын, Руслан деген ағайымыз. Сол мектепте күресіп жүріп, сол жердегі класстағылар жеңіп жүргенде жаңағы менен бір нәрсе көрген шығар. Сол Мағжан осында осындай бізде жарыс болайын деп жатыр, кел деп шақырды. Сол жарысқа барып үшінші орын алдым. Сол үшінші орын алып мен жарыстан шаршап қайтып кеткем. Жалпы сол жарыста үшінші орын алғанның жүлдесін, медаль грамоталарын, жаңағы сыйлықтарын анашыма әкеліп берді. Маған анашым мектепте мұғалім тұғын, ағайымыз анашыма беріп жіберген екен. Сөйтіп балам жарайсың, осындай орын алған екенсің, мына сенің сыйлығың деп, жаңағы 8-ші класс балаға жаңағы анашысынан сондай бір мақтау сөз естіп тұрған ол керемет болып көрінді маған ше. Вот содан бастап уже неге мен үшінші орын емес бірінші орын аламын деп уже қызығушылық одан арта түсті. Жалпы сөйтіп сөйтіп осы спортқа деген махаббатым оянды бір кезде. Өте үлкен азарт болды. Сонымен аллаға шүкір сол махаббатпен азартпен қазір осындай жетістікке жетіп отырмын. Қазірге дейін бірнеше рет әлем чемпионы және Қазақстан чемпионы атанып үлгердіңіз, иә? Осы жайында толыққанды айтып өтсеңізші, қай жерге бардыңыз, қандай чемпионаттардан жеңдіңіз? Жалпы мен басын айтып өтейін, ең алғаш осы ұлағат ұстазымыз Қарсыбай Арман Романұлы деген ағайымыз осы Шардарада жоқ жерден, қол күрес спорты жоқ жерден өзі құрып, өзінің айтады, өзінің сөзінде мал қорасында бастаған екен. Осы спортты мал қорасында бастап, сол кездегі жастарды шақырып, дайындықты бастап, қазір 25-26 жыл болып жатыр. Қазір осындай үлкен дәрежеге жетті. Осы ең осы бірінші алланың осы одан кейін Арман ағайымыздың тәлім тәрбиесінің бізге берген барлық несінің арқасында осындай қазір 102 әлем чемпионы шығып, әлемдегі номер 1 Шардара арм спорт клубы аталып жатқан сол себеп. Жаңа жеңістер айтатын болсақ, ең алғаш үлкен жеңіс, жалпы мен барлық жарыстағы жеңістерім үлкен жеңіс деп ойлаймын, бірақ осы ең алғаш әлем чемпионатында осы мінерде тұр медаль. 2011 жылы Алматы қаласында әлем чемпионаты өтті. Осы кезде жалпы бізде мынандай да, жартылай финалға шейін жарыстар өтеді, финалда қалдырып қояды. Бір 2 сағаттан кейін, 3 сағаттан кейін өтеді. Осы кезде финалда бір Словакияның спортшысымен тұрмын мен, жартылай финалда орыс Россиянканы жеңдім. Сөйтіп финал уже жаңағы 2 сағаттай уақыт бар, біраз анау настрой жинап жаңағыдай дайындалып жүресің ғой. Арман ағайымыз келді, сөйтіп Мағжан сен қазір финалда тұрсың дейді да, қара дейді да, ол кезде бірінші рет келіп тұрмыз ғой енді. Сен қазір осы жерден жеңетін болсаң, сен әлемде сен бір нәрседен сен біріншісің. Сен ол өмір бойы сенің тарихыңда қалады ол нәрсе. Сен әлемде бір нәрседен сен бірінші боласың. Баламды ғой жарайсың, кеттік деді да, в общем жеңіс тілеймін деп. Одан кейін ол настрой деген уже кетті ғой уже. Оның үстіне әлем чемпионаты Қазақстанда болып жатыр, Алматыда болып жатыр. Бермеу керек. Мына столымыздың үстінде көк тудың бейнеленген ғой жалпы. Тату анау рух беріп тұр, иә, рух беріп тұр ғой. Көк туымыздың үстінде күрес тұрып мен қалай ұтыламын деген сияқты сондай ой болды да ше. Аллаға шүкір сол жарыста сол Словакияның спортшысын жеңіп алып, осы әлем чемпионы, ең алғашы әлем чемпионы атанған сәтіміз бар. Ол кезде қанша жаста едіңіз? Ол кезде спортқа келгеніңізге қанша жыл болып еді жалпы? Ол кезде мен 18 жасар кезім. Спортқа келгенім уже 3-4 жыл уақыт болып қалған кезім. Бірақ сол кезде бірінші рет әлем чемпионына шыққан кезім, сол кезде әлем чемпионына бару деген өзі үлкен бір не, мәртебе, Қазақстаннан іріктеліп шығу деген сияқты. Сол 2018 жасында, 2011 жылы осы ең алғаш жасөспірім арасында әлем чемпионы атандық. Тамаша. Ал мынау қасындағы медальға тоқталсақ, бұл күміс па? Иә, күміс. Жалпы мен
Менде мисалы 100 шақты медаль бар үйде. 75 кг. Әр қайсын ұстап, ұстасам мен әр қайсын тарихын айтып бере аламын. Мысалы, мына жерден біз 100 шақтың бәрін алып келу мүмкін емес қой. 5 медальдік келді. Бұл мына жерде күміс Түркия елінде былтыр 2022 жылы әлем чемпионаты өтті. Сол жылы 2-ші орын алып қалдым. Бірақ бұның да өзінің үлкен тарихы бар. Бұл жарысқа өте тыңғылық дайындалдық. Мен салмағым осы 75 кг салмақтан. Иә, 75 кг. Өсіп кетті. 85 кг болып кеттім. Сөйтіп 10 кг қу керек болды. Және осы мен алдындарда салмақ қу жүрген, бірақ бұл жарысқа қуған сияқты қиналған жоқ едім. Осы жарысқа өте қатты салмақ қу, өте қатты қиын өтті. Ертесіне салмақ қуып болып, ертесіне күресеміз уже. Толыққанды күшімді сала алмадым бұл жарысқа. Бірақ Аллаға шүкір осы күміс медальді алып қайттық. Сонда бір сұрақ қойсаң? Иә, әрине. Қояйын ба? Әрине. Андай қол күресу үшін де салмақ қу қажет. Әрине, әрине. Енді міндетті түрде деген әңгіме жоқ, бірақ бізде салмақ дәрежесі бойынша күресеміз. Ерлер арасында 11 салмақ дәрежесі, қыздар арасында 8 салмақ дәрежесі арасында жалпы күресеміз. Яғни салмағың үлкен болып кетсе, ол кедергі келтіре ме қалай? Мысалы салмағы үлкен болып кетсе, мысалы қолдың қатып қалуы, мысалы күресіп кезде тез тырысып алып деген сияқты сондай нәрселер де болуы мүмкін. Мысалы салмақ өз салмағыңда барсаң да, басқа мемлекеттерден келеді ғой әртүрлі. Мысалы 60-қа жуық мемлекеттен келеді. Олар да мысалы 90 кг болып қуып келетіндер бар деген сияқты. Сол сияқты салмақты өзің білесің, бірақ қусаң да қумасаң да. Бұл жолы енді құдай қаласа осы жылы ешқандай салмақ қумай 85 кг салмақта құдай қаласа ел намысын қорғаймыз деген үмітіміз бар. Бұған дейін сіз 75 кг-да дайындалып келдіңіз, бірақ 80-90 кг-ға сіз дайын болмағандықтан салмақ қудыңыз ғой, шамасы. Негізі дайын болмағандықтан емес, дайын болдым, бірақ осы 75 кг-ді мен ең алғаш шыққан кезде салмақ қумаған тұғым ше. Кейін жылдан жылға өсе бастады да, бірақ мен 75 кг-ге шыға бердім. Біз андай да, мысалы сол салмақта чемпион болсаң, лицензия бізге мысалы Қазақстанға отборға қатысып кетуге лицензия беріледі мысалы да. Осы мына медаль мысалы осы 75 кг салмақта әлем чемпионы болған кез ересектер арасында. Бұл Румыния елінде 2019 жылы болды. Осы 2019 жылы әлем чемпионатында чемпион атанып, содан кейін лицензияларды бізге жаңағыдай біз Қазақстан чемпионатына қатыспай ақ осы лицензия берді. Содан біз салмағы өсіп кетті, бірақ 75-ке шығу керек, сонымен қуатын болдық та жалпы. Ал енді биыл құдай қаласа өзіміздің бағымызды осы өз салмағымызға сынап көреміз. Қолыңызда тұрған осы әлем чемпионатында, жүлделі чемпионатында қанша қарсыласыңыз болды негізі? Қанша қарсыласты еңсердіңіз? Біздің салмақ 75 келі салмағы өте андай бүкіл әлемдегі ең көп қатысатын салмақ қой негізі. Жалпы аяқтың размері 41-ші размер бәрі кетті деген сияқты. Сол сияқты осы біздің салмақта әлемдегі барлық спортшылар қатысатын салмақ бір 30-дан аса спортшы қатысты. И содан бізде мысалы жеңгенмен жеңгендер шығады ғой мысалы. Жеңілгендер астына түсіп кетеді деген сияқты. Ең көбі мен по-моему 5 или 7 адамға шейін күрестім ғой деймін. Бір чемпионаттың ішінде иә? Иә, бір чемпионатта. И финалда өзіміздің жерлесіміз осы 2019 жылы әлем чемпионатында Ақтайып Талғат деген ініммен екеуміз финалға шықтық. Мен жоғары сетімен кеттім, ол астынан келіп екеуміз финалда кездестік. Ол жаңа аға деп жолын беріп, жалпы мен жеңімпаз атандым. Демек күміс алды. Екі бірдей медаль Қазақстанның қоржынында болды. Екі қазақ финалға шықты деп сол кезде бір қатты шулады негізі. Тамаша. Ол жақта ең үлкені тұр ғой медаль. Иә. Бұл медальдің де өзінің тарихы бар. Бұл Золотой тур деп аталатын әлем кубогы. Біздегі әлем кубогы деген жарыс бұл Польша елінің Румия қаласында өтті 2016 жылы. Сол жылы ол әлем кубогына да бүкіл әлемнен ең мықтылар келеді. Бұл жарыс осы жарысқа біз әлем чемпионатынан кейін бір ай қалған кезде вообщем әлем чемпионат бітті, келдік, бір ай ғана дайындалдық, қайтадан осы жарысқа кеттік ше. Сөйтіп мен дайындалып жүріп жарыс жақындап қалғанын есіме түсіп кеткен, ұшақ күн қалған кезде демалдырдым қолымды ше. Бізде мысалы микромышцалар талады ғой. Солар демалып үлгермеген, жарысқа бардық, бірінші схватқа күрестім ресей спортшысымен.
жаңа демалмаған көрініп та, қол ауыртушы қатты қақсалып ауыртушы. Сөйтіп уайымдаймын, не болды, енді не істеймін, орын алам ба, алмайым ба. Бірақ Аллаға шүкір, сол жарыста қанша қиын болса да, жеңіп шықты. Финалда ресей спортшымен шығып, ресей спортшысын ұтып, осы әлем кубогын, осы 2016 жыл жеңіп алдық. Сол медаль. Әлем кубогы. Әрбір жарысқа сіздерден бір емес бірнеше адам. Бірнеше емес 100 шақты адам барады шамамен, осы Шардара мектебінен өзінен. Осы жарыстарға қанша адамнан барып отырсыздар? Мысалы, ең соңғы әлем чемпионатына бізден қателеспесем 50-ге жуық спортшы қатысты. Түркия елінде өткен сіздің осы жарыс. Түркия елінің Анталия қаласында әлем чемпионатына біздің Шардараның спорт құрамасынан жалпы жаттықтырушылармен бірге ауысқанда 50-ге жуық спортшы барып қатысып қайттық. Бірінші орында кім алды осы жарыста? Қай елдің спортшысы? Молдова елінің спортшысы. Молдова. 75 кило, иә. Мына жерде left hand деп қой, яғни сол қол деп көрсетілген ғой, иә. Демек, оң қол немесе сол қол деп бөліне ме, қалай бөлінеді? Бізде мысалы бірінші күні жарыстың сол қолы өтеді. Барлық сол жарыстар өтеді. Ертесіне сол қолдың медальдары барлығы әнұран орындалып кетеді. Ертесіне оң қол кетеді. Оң қол кетеді. 75 килодан оң қол сол қол кетеді. Өзіңіз қай қол негізі сол қолмен? Мен негізі мысалы мына чемпионат мейраны оң қолмен алған, мынаны мысалы сол қолмен алған деген сияқты да. Мысалы дәл қазір енді біздің дайындық жасап жүргенімізге 15 жылдан асып кетті ғой. Оң қолда кішігірім жарақат болып қалды. Қазір осы бір жылдан асып кетті, 2 жылға жақындап қалды. Оң қолмен қазір күресіп жүрген жоқпын, бірақ жаттығып жүрмін, бірақ қазір асымнан осы сол қолмен күресіп жүрмін. Қолмен қолдарыңыздан байқауға болады, сол қолмен сәл көп күрескеніңіз, иә? Байқалып тұрады. Қолдарыңыз дәу ғой маған қарағанда десең. Салыстырып отырсаң да. Мына медальді айтпай кеттік ше. Осыны айтатын шығар деп отырдым. Өзі ауыр екен. Иә, ең үлкені алтын ғой, иә. Тарихы бар. Бұл 2014 жылы Азия чемпионаты өтті. Жапония елінің Сендай қаласында. Жапония еліне алғаш барып, ол елдің жаңағы тұрмыс тіршілігімен таныстық, өте керемет жаңағыдай дамып кеткен мемлекет. Барлық мысалы машиналары бізде рөлі сол жақта болса, оларды оң жақта деген сияқты көп нәрсе керісінше жүрген. Осы керемет бір Азия чемпионаты өткен болатын 2014 жылы. Сол жылы барлық қарсыластарымызды жеңіп, осы әнұранымызды шырқатып жатқанымыз бар. Керемет. Финалда кіммен түстіңіз бұл жерде? Қанша қарсылас болды? Бұл жерде де сол 30-ға жуық қарсылас болды. Жапония елінің спортшылары мықты спортшылар болды бұл жерде. Сол Жапония елінің шығар деп ойлаймын. Толық есімде болмай тұр, Жапония елінің спортшысымен. Жауап тастаған. Бір қарасам қолдай жатқан еді. Енді жаңағыдай оларда енді үлкен үлкен денелі спортшылар көп қой, енді бір күресіп жатады ғой спортшыларда, иә, сумо, иә. Бізде айтады да, біздің қазақтардың мышцалары андай тығыншықтай ғой, шын шли бір дәу болып кеткен емес, мускулисті емес, бірақ жеңіп жатады да сол мускулистілердің бәрін, ше. Бізде бір күн бір комментарий жазып жіберді, бұларда Қыдырғалидің комментарийінің астына бұларда көрінбейтін мышца бар деп ше, бөлек мышца деп па, бізде қара күш бар ғой, иә. Сол сияқты жаңағыдай басқа көбінесе еуропа елдерінің спортшылары жаңағы мышцалары өте үлкен болады, бірақ біздің спортта ол мышцаға қолдың дәулігінің несіне қарамайды. Жалпы бізде связка көп рөл ойнайды, ішкі мышцалар, дайындық бар, жалпы, иә. Яғни қолға қаншалықты көп дайындық істейсіз, жаттығу істейсіз? Мысалы күніне, біз аптасына 5 рет жаттығамыз. Әсіресе осындай әлем чемпионаттарына үлкен үлкен жарыстар дайындалған кезде 4 сағат 5 сағатқа шейін жаттығамыз бір күнде. Ол жерде бір күнде 10-12-ке шейін жаттығулар жүреді мысалы. Соның бәрін 4-5 сағатта бітіріп жаңағы аяқтап үлгеру керексің. Мынау саусақтан бастап полный қолдың барлық жері жаттығады ғой, арқаларға, бүкіл денеге шейін кетеді, ше. Барлығы бір біріне связаны ғой, иә. Лучевой, мынау саусақ, қоспа, трицепс, бицепс, иық, арқа, бүкіл жерге
Өзінің арна жаттығулары бар. Саусақтың өзінің 4-5 жаттығу түрі бар. Мысалы, аджиманиясы, өзінің тартатын нелері бар. Іші саусақтың өзінің. Олай өзінің аяқтарда қаншама түрлі жаттығу бар деген сияқты. Және де техникасына да қарайды. Яғни қанша күшің болса да техникамен алып қоюға болады. Иә, мысалы, жаңа айтып отырмын, бір бодибилдер шығу мүмкін, қолдары қаншама тонна көтеретін, бірақ қол күрес профессионалмен бір қол күреспен шығатын болса, ол жеңе алмайды да оны. Оның өзінің техникасы бар. Мысалы, біз көп адамдар жаттықтыра бермейтін мышцалар жаттықтырамыз да, қолдың мысалы. Қолдың белгісіз мышцалары бар өзінің. Соларды жаттықтырған кезде ол басқа, мысалы, ол бұл спортпен айналыспайтындар жеңе алмайды да, ол қол күреспен айналысатын адам үшін. Сондай техникалар бар өзінің. Қол күрестіріп кірсе. Енді сен тіпті әуесқой да болып көрмедің ғой. Әуесқоймын ғой мен. Әуесқойсың ба? Сонымен қатар мектепте қыздарды да жаттықтырасыздар, иә? Иә. Қанша қыз бар, әлем чемпионы шыққан қыздар да бар, иә? Иә. Бізде қыздар қазір жақсы қарқын алып келе жатыр. Бізде ең алғаш мынау Ақпаева Жазира деген қызымыз жасөспірімдер арасында лидер әлем чемпионы. Одан кейін Қалқұлова Меруерт деген қыз бар. Ең алғаш ересек әйелдер арасында Мәлкетер Ләззат деген қызым әлем чемпионы болды. Қазір шүкір одан кейін олардың арттан екпіл атқан көптеген қыздарымыз бар. Жасөспірімдер арасында чемпион атанған солар қазір әлем чемпионатында ертең осы биыл Құдай қаласа Алматы қаласында өтеді әлем чемпионаты. 12 жылдан кейін. Сол әлем чемпионатында сол қыздарымыз да біздің жігіттермен бірге дайындалып жатыр дейсіз. Мектеп жайында айтайықшы, осы арм спорт мектебі қанша бала жаттығады, қандай спорт түрлерінен жаттығады? Шардар арм спорт клубында жалпы барлық спорт түрлерінен бір 2000-ға жуық спортшы жаттығады. Именно осы қол күрес спортында 500-ге жуық спортшы жаттығады. Жалпы бізде қол күресінен бөлек арм спорт клубында 11 спорт түрлері бар. Оның ішінде олимпиадалық спорт түрлері бокс, дзюдо, таеквондо, карате, ауыр атлетика, одан бөлек найза лақтыру, ядро лақтыру, грек көтеру спорты бар, пауэр лифтинг, қазір жаңадан ашылған зияткерлік мектебі, оның ішінде тоғызқұмалақ, шахмат, асқату спорт түрі ашылды. Қазір осы спорттың барлығы қарқынды даму үстінде. Ең алғаш жаңа ұлағат ұстазымыз Арман ағайымыз осы найза лақтыру, ядро лақтыруды ашқандығын. Сол спорт түрлерінен қазір Азия чемпионатының жүлдегері шықты мысалы. Бокстан бір Азия чемпионатының чемпионы шықты бір қызымыз. Бокстан. Каратеден, тайхондодан да жаңа үлкен жетістікке жетіп отырған спортшыларымыз бар. Олар да жақсы шығып келе жатыр. Пауэрлифтингтен әлем чемпионы да шықты. Қазір жалпы жақсы дамып келе жатыр спорт. Біздің ауданымызда. Жалпы спортшылар осы Шардара ауданының көлеміндегі ғана спортшылар ма, әлде басқа облыстан қатысқысы келетін спортшыларды қатыса бере ме, қалай? Біз енді Шардара арм спорт болғаннан кейін бізде былай жаңа айтып отырмын ғой, Арман ағайымыз осы нені ашқан кезде жан жақтан мысалы біздің Шардарада жоқ виттарды басқа жақтардан алдыртты. Мысалы ауыр атлетиканы Ташкенттің жігітінен алдыртты, мысалы үйрету үшін Ташкенттен алдыртты, каратеден Шымкенттен алдыртты, семсерлесуді алдыртты, мысалы жан жақтан білікті мамандарды жинады. Қазір сол білікті мамандар осы Шардарада өзін үйретіп жатыр. Спортшылар, бірақ барлығы Шардараның спортшылары. Бұл мектеп үлкен қалашық қазір, иә? Иә. Бір бөлек тұрған қалашық. Жалпы өздеріңіз басында, енді сіздер осы 10 шақты жыл бұрын бастадыңыздар, басында қандай еді, қазір қандай, салыстырып айтып бере аласыз ба? Басында бұл біздің спорт Шардара спорт клубы әуезовтегі мектептің артында орналасқан. Ол жер баяғы сығалық болған екен, мүсір болған. И дату мектептегі оқушылар қайтатын кезде қорқатын болған екен, сол жердің қайтуға. Өйткені ана қорқынышты жер болған екен. Бірақ қазір Аллаға шүкір, қазір бүкіл Шардараға қандай бір үлкен бір кісілер, зиялы қауымдар келсе, бірінші очередь осы Шардара спорт келіп көріп кетеді. Қандай керемет деп ше, мысалы. Біз есімізде ең алғаш 2014-2015 жылдары Шардара спорт клубының ең алғаш бірінші залын асырлатып Арман ағайымыз бастап салған тұғымыз. Сол кезде жаңағыдай
басында кішкентай жерге салынып бастады сол жерде ше. Кейін артынша басқа да басқа залдар салынып, қазір үлкен бір өзіңіз айтпақшы, қалашық болды. Түсінікті. Ал спортшыларды қанша жастан бастап аласыздар? Қанша жастан? Мысалы, ересек кезінде де 20 жасына да бара беруге бола ма спортшылар? Болады. Негізі бірақ барынша жас кезінде келген дұрыс қой негізі. Бізде қазір 8-9 жастан кейбір спортшыларымыз 7 жастан да келетін спортшыларымыз бар. Енді ата-анасы әкеліп тұрады, балым қатысыншы деп. Оны қайтара алмаймыз, жарайды деп қатыстырамыз, бірақ өзінің әрқайсының, мысалы, біз тонналап темір көтерсек, оларға басқаша нагрузка береміз деген сияқты. Өзінің қалыпты нагрузкаларын берді. Жаймен-жаймен бастайды ғой. Жаймен бастайды, иә. Мысалы, біздің Изат барғысы келсе, кетептеріңізге қол күресіп, айналысқысы келсе, баруға мүмкіндік болады ма? Мүмкіндік болады, иә. Изат сияқты жігіттер де келіп дайындалады. Бастасам бола ма деп бастап дайындалатындар да бар. Жалпы біздің спортта мысалы мынанша жастан кейін болып қоя саласың деген әңгіме жоқ. Бізде 40 жастан ары қарай ветерандар, 50 жастан жоғары ветерандар и 70 жастан жоғарыға шейін ветерандар деген бар. Үлкен кісілерді күресе береді жалпы. Ешқандай возрасттан шектеу жоқ бізде. Жалпы ең адамның жүрегінде өзі күресемін деген несі болса болды. Жақында ғана осы бірінші рет Шардарада Қазақстан чемпионаты өтті, осы айдың басында сол жайында айтып өтіңізші, қалай өтті, қанша спортшы қатысты? Бізде Шардара өңірінде тұңғыш рет Қазақстан республикасы чемпионаты өтті. Бұл жарыс мен 100% айта аламын, Қазақстанның тарихындағы өте бір керемет үлкен дәрежеде ұйымдастырылған чемпионат Қазақстан болды. Барлық жалпы басқа жақтан келген спортшылар да таң қалып кетті. Шардараның қонақжайлығына, жарыстың өту барысына, жарыстың сыйлықтарына. Біздің ұстазымыз Арман ағайымыз өте ондай нәрселерге қатты мән береді. Мысалы, әрбір спортшының әйтер үйіне бір дәрежесін көтеріп алып барсыншы деген ниетпен осы қазақтың қазақи ғып өткіздік жарысты. Арман ағайымыз осы қалқан мен шоқпар алып барсын дедім деп осы бірінші орындарға қалқан мен шоқпар, жаңағы екінші үшінші орындарға қалқан сыйға тартты. Барлық орынға ілінген спортшылар үйлеріне жүлдемен, жалпы жақсы бір жүлдесімен қайтты. Сыйлықпен қайтты. Рахмет ағаң, енді бізге берілген уақытта өз мүресіне жетіп қапты. Осы сап көрермендерге айтары сылас тілеңіз болса, мархабат. Жалпы көрермендерге айтарым, қазіргі таңда тәрбиенің өзегінің бірі осы спорт саласы болды ғой қазір. Барлық ата-аналарға айтарым, жастарға айтарым, спортпен айналыстырыңыздар, жастар спортпен айналысыңыздар. Бұл өздеріңіздің кругозорды, мысалы, жан-жағында достарды табуды, денсаулығын мықты болуды, жалпы жан-жақты пайдасы бар. Мысалы, шетелдерді көреді. Мысалы, мен ойлаймын, спорт болмағанда, қазір мысалы 30-дан аса мемлекетті көріп жатырмыз, спорт болмағанда сондай көрмеспедікті, бір алла біледі. Осы көптеген ата-бабаларын баспаған жерлерді басады, мысалы да. Сондай жерлерді көреді, өзінің кругозоры көбейеді, ой өрісі өседі. Жалпы спорт саласы қазіргі таңда өте тәртіп жағынан, тәрбие жағынан, жалпы баланың денсаулығы жағынан өте жақсы бір сала болып тұр. Сол себепті баршаңызға спортпен айналысыңыздар. Және болашақ ұрпақтарымыз елдің болашағын ойлайтын, елдің мықты, білімді, денсау азаматтар бола берсін деп тілеймін барлықтан. Тамаша. Біз сізге алғыс айтамыз, осылай келіп, жұмыстарыңызбен, және де қызықтарыңызбен бөліскеніңізге алғысымыз шексіз. Жұмыстарыңызға, спортқа, барлығына сәттілік тілейміз, аман болыңыз.